Атырауда соңғы 10 жылда тұңғыш рет қарашаның басында қар жауды. Әдетте Каспий маңы ойпатында жатқан мұнайлы өңірде мұндай жағдай өте сирек кездеседі. Жаңа жыл қарсаңында ғана қыс нышанын сезетін атыраулықтар үшін бұл тосын құбылыс. Содан болар бүгін қала көшелерінде кептелістер пайда болып, жаяу жүргіншілер жұмысқа кешігіп жетті. Таңғы сағат 5-те ұшқындап басталған қар күні бойы толас тапқан жоқ. Мамандардың мәліметтеріне сүйенсек, бұл қар ұзақ жатпайды. Себебі ауаның температурасы күндіз 0+5, түнде 0-3 градус шамасында. Жалпы биылғы қыс Атырауда ұзақ та қарлы болады, дейді ауа райын болжаушы мамандар. Басқа жылдармен салыстырғанда, яғни соңғы 10 жылды қарайтын болсақ, биылғы жылда, яғни бізде осы қазан айында ертерек түсіп тұр қарымыз. Енді қардың түскеніне байланысты айтарымыз, бұл жылдың салқындығы білініп тұр.